Кешарах, ты глиферде, аккорд на Жангалхтара, студия Дарья Чони, Женде Бунга Хабармзда, Курит Дерингс. Сутасқыны сияқты алапатапаттың алдын қалай алуға болады? Ол үшін қандай істер атқаруға жет? Бұл өзекті сұрақ бүгін облыстық әкімдікте өткен отырыста талқыланды. Жыл басынан үш солтүстік қазақстандық денге безгегін жетелде жұқтырып алды. Осы ретте эпидемиолог мамандар дабыл қағып, індеттен аулақ болу үшін алдын алу шараларына мұқият қарауды кеңес етеді. Петропавлда ұлттық дельфи ойындары аяқталды. 500-ден астам жас қатысқан жарыста кімнің бабы мен бағы қатар шапты. Көктемгі су тасқына сапалы дайындық қажет. Өткен жылғы жағдай қайталанбас үшін алдын алу шараларын ертерек қолға алып, су өткізгіш құбырлар мен дамбаларды күшейту маңызды. Бұл мәселелер облыстық әкімдікте өткен аппараттық кеңесте қаралды. Тағы жиында өңірде өткен қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы мен баршаға тегін кәсіптік техникалық білім беру жайы талқыланды. Мағжан Ахмадина жалғасын. Жиын басталмас бұрын облыс әкімі өңірде дельфи ойындарының сәтті өткізілгендігін атап өтті. Тағы теріскейдің тәртіп сақшылары Тараз қаласында өткен мемлекеттік тіл, мемлекеттік қызметте байқауына қатысып, жүлделі үшінші орынға ие болған. Оларды да Құмар Ақсақалов құттықтап өтті. Кейін жиын күн тәртібі бойынша жалғасты. Ең алғашқы сауал 2017 жылы басталған баршаға тегін кәсіптік техникалық білім беру жобасы жайлы болды. Бұл жоба үш бағыт бойынша іске асырылады. Бірінші бағыт бойынша ол жұмыс беру квалификациялары беру. 42 айынан бастап осы жоба бойынша 2025 адам қамтылған болатындағы. Екінші бағыт бойынша қамтылатын категориялар ол жұмыссыз қалған адамдар болуы мүмкін. 9-11 сыныптағы немесе оқуларын жалғастырмаған, немесе оқуға түсе алмағандар, немесе жоғарғы оқу орнына түсе алмаған адамдар болуы мүмкін. 29 жасқа дейін бұл жерде 426 адам қамтылған. Және де 3 айлық мерзімде жүргізілетін курстық оқуда бар, ол жерде 2068 адам қамтылған болатын әртүрлі жұмыс квалификациялар бойынша. 2021 жылға дейін жалғасатын аталмыш жоба бойынша 17000-нан астам адамды оқыту көзделген. Осы ретте облыс әкімі бүгіндері колледждердің материалдық-техникалық базасын жақсартудың өзектілігін айтты. Понятно, что тебе джондир никто не поставит, комбайн. Арине қазір оқу ордаларына ешкім джондир не трактор беріп қоймайды. Бірақ бүгіндері технологиялар дамыған заман. Модульдік білім беру деген бар. Соны дамытуға жет. Кей облыстар мұндайды қолданып жүр. Осыны ойластырып көріңіздер. Тағы біздерде оқушы жастарды жұмысшы мамандықтарға тарту жағы ақсап тұрған көрінеді. Оны да жолға қою тапсырылды. Кейін жиында облыста өткізілген қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығының нәтижесі айтылды. Әрине, бұл бағытта атқарылған шаруа жеткілікті. Десе де әлі күнге дейін жалғызбасты қарттардың кейбірі сол қолдауға қол жеткізе алмай отырған көрінеді. Тағы облыс әкімі көмекті тек есеп үшін өткізудің қажеті жоқ деді. Прошу здесь исключить какой-то формализм. Тіпті слайдқа түсіріп әкелген суреттің өзінде жастардың таза ауланы жинап жүргенді көрініп тұр. Ал суретке түсіп үлгерген. Сондықтан біз есеп үшін емес, шынымен де көмектесу үшін бару керек біз. Өйткені қарияларға сол маңызды болады. Ал кездесуде қарастырылған үшінші сауал көктемгі су тасқынына дайындық барысы болды. Биыл Қызылсу облысымызға біраз зардабын тегізді. Оның салдарын жою жұмыстары әлі күнге дейін жалғасуда. Жалпы биыл бұл бағытта 16 іс-шара жүргізу көзделіп, ол үшін 3,4 миллиард теңге қаржы бөлінген. Ал бүгінгі таңда соның тек жартысы ғана орындалған. Ал қылышын сүйретіп, қыста келіп қалды. Сонда жаз бойы оған жауапты мамандар ай баққан ба? Бірақ бұған қарамастан облыстық мобильдік даярлық және азаматтық қорғаныс басқармасының басшысы Нұрлан Бүркталиннің жасаған баяндамасы өте көңілді. Жылдың аяқталуына бірер айғана қалса да мұндағылар ертесті кеш қып жүр. 2017 жылға жоспарланған 16 іс-шараның 8-і орындалды. Петропавл қаласындағы Былғары зауыты ауданындағы дамбаны қалыпқа келтіру 80%-ға тындырылды. 90 айына дейін аяқтау көзделіп отыр. Тағы елді мекендерді тасқын судан қорғау бойынша шаралар жасалуда. Біздер Есіл және Шалақын аудандарындағы кіші Таранғыл көліндегі судың деңгейін азайту үшін су өткізгіш құбырларды қалыпқа келтіру шараларын 90-қаңтар айына көшіріп отырмыз. Тағы Тимирязев ауданындағы Степное ауылын қызыл судан қорғау жұмыстарын 90 айына ауыстырдық. Три проблемных вопроса, которые здесь были озвучены, так, только по одному могу принять. Үш проблемалық мәселе бар. Соның бірін ғана қабылдаймын. Өйткені ол жер шынымен де саз балшықты. Қалғандарын көрсетілген мерзімде аяқтаңдар. Ешқандай жұмыста шегеру болмасын. Былғары зауыты мен Тимирязев ауданындағы шаруа уақытылы жасалсын. Көктемде сан соғып қалмайық. Ол үшін қаржы бөлінді.
Өткен жылдан сабақ алуды ескерткен облыс әкімі тиісті ведомстволарға жағдайды бақылауда ұстауды тапсырды. Мағжан Ахмайзина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. 23693 теңге. Өңірімізде жан басына шаққандағы ең төменгі күнкөріс минимумы қазан айында осынша соманы құрады. Бұл алдыңғы аймен салыстырғанда 0,1%-ға, ал өткен жылдың сәйкес мерзімімен есептегенде 20%-ға жоғары. Статистика мамандардың мәліметінше аталған соманың тең жартысынан астамын 14216 теңгені жерлестеріміз азық-түлікке жұмсайды. Негізінен ет, балық, жемістер мен көкөністер алады. Қаражаттың 14%-ын жұмыртқа және сары майға жұмсайды. Солтүстік қазақстандықтар 9500 теңге ақылы және ақылы емес қызметтерге қалдырады. Өңір аудандар мен облыс орталығындағы күнкөріс минимумының айырмашылығы 80 теңге. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, жыл сайын әлемде денге безгегін 50 миллион адам жұқтырады. Соның 0,4%-ы ауруынан айығалмай қайтыс болады. Жыл басынан бері 5 қазақстандық шетелге барғанда аталмыш безгекті жұқтырып алыпты. Үшеуі солтүстік қазақстандықтар. Қазіргі таңда олардың жағдайы жақсы. Мұндай жайт өңір тұрғындары арасында алғаш рет тіркелуде. Денге безгегі негізінен тұрмыс жағдайы төмен мемлекеттерде көптеп кездеседі. Ауруды масылар таратады. Жыл басында үш жерлесіміз аталған инфекцияны Таиланд және Вьетнам елдеріне демалуға барғанда жұқтырып алған. Безгектің белгілері бірден біліне қоймағандықтан олар дәрігер инфекционистке қаралмапты. Ауру белгілері 4-10 күннің ортасында, 10 күннің кейін біліне бастаған. Ең ауру белгілері болып дене қызуының 39-40 градусқа дейін көтерілуі, әлсіздік, басының ауруы, бұлшықет және буындарының ауырсынуын байқаған және лимфатүйіндерінің ұлғаюы. Шетелге шығуға дайындалып жүрген жерлестерімізде сондықтан қарапайым алдын алу шараларын ескерген абзал. Осыған орай мамандар оларға бірнеше қарапайым кеңестерін беруде. Осы демалыс орындарына барған кезде осы номерларындағы терезелердің торлауын сұрау және сонымен қатар осы масаларды, жәндіктерді қорқытатын спрей, гель түрінде, крем түріндегі репеллент қорқытатын заттарды қолдану. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, жыл сайын әлемде денге қыз басын 50 миллион адам жұқтырады. Соның 0,14%-ы қайтыс болады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлда қарашаның 8 мен 10 аралығында республикалық мені шыңдаған серпін байқау өтпек. Конкурсқа серпін 2050 мемлекеттік бағдарламасы аясында еліміздің 9 өңірінде білім алып жүрген 120-дан аса студент қатыспақ. Теріскей төрінде ұйымдастырылатын шарада ұл-қыздар 10 аталым бойынша сынға түседі. Бұл жайлы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде айтылды. Елімізде серпін 2050 мемлекеттік бағдарламасы 2014 жылы өз жұмысын бастады. Сол уақыттан бері оңтүстік өңірлерден келген студенттер Қазақстанның 9 бірдей облысында білім алып жатыр. Биыл аталған жоба аясында білім қуып, үйлерінен жырақтанған жастардың саны 15 мыңнан асыпты. Бұл ұл-қыздардың шамамен 80% университет қабырғасында, қалғаны колледждерде оқып жүр. Осы бағдарлама бойынша 4 жыл ішінде солтүстік өлкеге 1200-ге жуық жас келіпті. Қазіргі таңда серпін бағдарламасы бойынша 866 адам Маныш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде оқиды. Олар 25 мамандық бойынша білім алуда. Ал қалған студенттер өңір аумағындағы 5 бірдей колледжде 11 мамандықты меңгеруде. Барлық жастар жатақханалармен қамтылған. Оқу үлгерімдері жақсы ауқыздарға шәкіртақы төленеді. Жол ақыларда бекітілген сомада беріледі. Ал аз қамтылған отбасылардың балаларына мүгедектерге бір ретті киім-кешек беріледі. Жақында Петропавлда осы серпін 2050 мемлекеттік бағдарламасы аясында оқитын студенттер арасында республикалық байқау өтпек. Мені шыңдаған серпін атты конкурсқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен келетін 120-дан аса ұл-қыз қатысады. Олар 11 аталым бойынша сынға түспек. Техникалық мамандықтар бойынша өтеді. Әр оқу орнынан колледжден 2 студент өзінің жетекші мамандарымен келе жатыр. Ал вуздан 1 студент 1 жетекші мамамен келе жатыр. Тамақтану мамандығы, ауыл шаруашылық, яғни ветеринарлар, одан кейін электрмен қамтамасыз ету саласы бойынша, сосын көлік, мынау техник мамандықтары, осы мамандықтар бойынша біз осы байқауды өткізіп жатырмыз. Айта кетейік, мені шыңдаған серпін байқауы қарашаның 8 мен 10 күндер аралығында өтеді. Білгірлердің бәйгесінде жүлдегер атанған жастар, мақтау қағаздары, медаль және бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Петропавлда 4 күн бойы дүбірлеп өткен ұлттық Дельфий ойындары аяқталды. Республикалық жобада солтүстік Қазақстанның өнерпаздары 26 медальді өңір қанжығасына салды. Осылайша 14 облыстың дарындары арасында теріскей жалпы командалық есепте бірінші орын алды. Әрине бірінен бір озған шын таланттардың арасынан үздіктерді анықтау қазылар алқасына да оңайға тиген жоқ. Алтын медаль тағынған өнерлі жастар шараның қорытынды гала-концертінде өнер көрсетті. Ақбөпе Тәңірберген тарқатады. Үздіктердің концерті. Бүгін сахнада 600 өнерпаздың арасынан тек суырлып алға шыққандар өнер көрсетуде. 13-ші ұлттық Дельфий ойындарының жеңімпаздары алтын медальға шынымен лайық болғандарын көптің алдында дәлелдеп бағуда. Солтүстік Қазақстан облысы республикалық жобада 26 медаль еншіледі. Қыз жігіттердің құлағы музыканы мүлде естімейді, бірақ кез келген бидің түбін түсіріп орындап береді. Саңырауларға арналған хореография аталымында сенситив балдық би ансамблі өңір қоржынына алтын медаль салды. Онсызда әлемді шарлап халықаралық додаларда тек бірінші орыннан көрініп жүрген ұжымға бұл қиынға соқпады. Ақмоладан келген Асылған Қуатовтың да құлақ кемістігі бар. 21-дегі бозбаланың өнері бір басына жетіп жығылады. Ым мен ән айтуда 4-ші орын алса, қолданбалы қолөнер аталымында алтыннан алқа тағында. Көкшетаудан өзінің суды аудармашы ұстазы Любовь Сенченкомен келген. Айта кетейін, үлкен байқауда құлақ кемістігі бар балалар үшін бірнеше аталым болды. Ал бұл республиканың әр түкпірінен келген ерекше жастардың өзара араласуына үлкен мүмкіндік тудырып отыр. Мұндай байқауға бірінші рет қатысып отырмын, ән айтқанды сүйемін. Ал қолданбалы қолөнер аталымына ағашаттың суретін қашап әкелдім. Астына Көкшетау деп жаздым. Мен бұрын өзім сияқты балалармен интернет арқылы танысатынмын. Ал жоба барысында олармен бетпе-бет әңгімелесе алдым. Күміс көмей әншілердің мекені Батыс Қазақстаннан Петропавлға Дельфий ойындарына қатыспаққа 20-дан артық өнерпаз келді. Оралдың намысын қорғаған Ерназар Жұбан өкінішке қарай бүгін үздіктердің концертінде ән сала алмады. Бозбала 3-ші орынды қанағат тұтқан. Эстрадалық вокал аталымында бәсекелестік мықты болғанға ұқсайды. Басты кемшіліктерін айтып өтті Әділқазар қасы. Ешқандай мойымаймын, ешқандай сынға іліккеніме қобалжымаймын. Алға қарай баса бергім келеді әлде конкурстарға қатысам деген үміттемін. Дельфий ойындарында тележурналистика, фото және қысқа метражды фильм аталымдары да болды. Өнерлері өзгенікінен ерек жандар да көп қатысты. Тасты бассан келділер, шынды бассан жетілер, шында нағыз талант майданға шыққан сайын шыңдалатыны сөзсіз. Бұл байқауға арнап Қазақстан Шымкент арнасының жас тілшісі Нұрсұлтан Аббаз әзірлеген материал. Жалғыз интервьюден құрылған сюжетті 5 минутқа шақтап әзірлеген. Дельфий ойындарына 600-ге жуық дарын иесі қатысқаннан басқа ақпарат іздеп таба алмаған екен. Десе де жігіттің мақалды көп білгендігі ұнады ма, әлде алыстан келетінін ескерді ме, қазылар алқасы Нұрсұлтанның жұмысын бірінші орынға лайық көрген. Қазақтың ойуы мен әрленіп, ұлттық болмысты жеткізіп тұрған заманауи алты көйлек 22 жастағы жігіт Мерей Антымовтың еңбегі. Астанадан келген дизайнер бір күн ішінде кез келген киімді үстіңізге шақтап тігіп береді. Коллекция өзіммен бірге алып келдім. 5 көйлекті киімді және де бір киімді біз кешегі бірінші турда тігіп жасадық. Азында мата алуға бардық. Түстен кейін уже бастап тіге бастадық. Сағат 6-ға дейін бізге белгілі бір уақыт, 6 сағат қана берілді. Сол 6 сағаттың ішінде ол бірізді придумать етіп жасап шығардық. Гала-концертте академиялық ән айту аталымының жүлдегерлері өздерін ерекшеленді. Оларға қазылық еткен әнші Азамат Жылтыркөзов ешкімді бөліп жармай. Кіші және ересек топта үздік үштіктен көрінген. 6 қатысушыны сахнаға өзімен бірге алып шықты. Олардың ішінде алтын медальді 16 жастағы оңтүстік қазақстандық өрен Нұрғанат Талиев алса, ересектер арасында 25-тегі астаналық Сылқым Гүлнұр Жақсылықова топ жарған. Азамат Жылтыркөзов аға бүгін гала концертте осы әнді шырқауға бізге ұсыныс жасады. Бүгін дайындалып, бүгін шығарып айттық. Енді қазір дайындап, көңілден шықты деп ойлаймыз. 13-ші Дельфий ойындарын қорытқанда жалпы командалық есепте бірінші орын солтүстік Қазақстанда. Бұл ретте ұлттық Дельфий комитетінің директоры Құралай Түсіпбекова, облыстық мәдениет, архивтер және құжаттамалар басқармасы басшысы Ермек Рахимовке жеңімпаз кубогын тапсырды. Националь Дельфийских игр
13-ші ұлттық Дельфи ойындарының нәтижесі біз үшін мақтанарлықтай. Еншілеген 26 медальдің 9 алтын, 11 күміс, қалған 6-ы қола. Бір арнайы диплом бар, бұл өте жақсы көрсеткіш. Екінші орынға 4 алтын, 5 күміс, 2 қола медальға қол жеткізген Астана қаласының командасы табан тіреді. Ал үздік үштікті Ақмола өңірінің дарындары түйіндеді. Олар 3 алтын, 1 күміс, 2 қола алған. Бірінші орын алған өнерпаздар ұлттық Дельфи ойындарынан ел құрамасына ілігіп, халықаралық байқауға қатысады. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жекеменшік емханаға тіркеліп, тегін медициналық көмектің кепілді көлемін алу ма? Енді мұндай мүмкіндік туды. Петропавлдағы Панацея алғашқы жекеменшік емханаға тіркеліңіз. Кейін 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап сізге жоғары санатты мамандар қызмет көрсетеді. Сізден бар болғаны жеке куәлік пен өтініш қажет. Панацея отбасылық медициналық орталығы. Тегін сапалық қызмет. Жұмабаев көшесі 109, 501, 505 телефон нөмірі бойынша жазылуға болады. Нұр Отан партиясының белсенділері үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерімен кездесті. Шараға қатысушылар елбасының халыққа жолдауында сөз болған ұлтаралық бірлік, келісім сынды мәселелерді талқылады. Сондай-ақ латын графикасына көшу жайы да айтылды. Әліпбидің соңғы нұсқасын елбасы бекіткен болатын. Білім бастауыш партиялық ұйымның төрайымы Шарбан Таймолина бастаманы қолдап отыр. 47 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарсақ, жаңа әліпбидің қолданысқа ену процесі тездетілмек дейді. Тіпті латын жазуы егде жастағы адамдар үшінде қиынға түспейді деп отыр. Мен жалпы білім партия ұжымын 13 жыл басқарып келе жатырым. Соның ішінде осы латын әліпбиі бойынша кездесулер болғанда, талқылаулар болғанда, біздің ұстаздардың және де көбі ата-аналардың қолдауын мен байқап отырым. Сондықтан біз тағы да осындай бір жеңіске жетеміз деген енді ойым бар. Бұл Қазақстанның келешегі ғой, біздің келешегіміз. Біз әуелден де мысалы тәуелсіздік алғаннан бері қандай мәселелерді көтермесек те бәрінде шешіп келеміз. Отбасы басты құндылық. Демалыс күндері Назарбаев зияткерлік мектебінде алғаш рет мерейлі отбасы байқауы өтті. Сайысқа 5-1 үлгілі жанұя қатысып, өзара сынға түсті. Толығырақ келесі материалда. Бауыржан мен Сәуле Аманжоловтардың отасқанына биыл 17 жыл. Олар Шыңғыс пен Салтанат атты ұл мен қызды тәрбиелеуде. Үлгілі өнерлі жанұяның ұйытқысы Үмітжан апа, кейуана жеткіншектерден ақылы мен қамқорлығын аямайды. Ең бастысы олардың адамгершіл және тату болып өскендерін тілейді. Адал, жақсы оқысын, жақсы қызмет істесін деп тәрбиеледік. Әкесі ұстаз болған кісі. Соның жолын қуып атып міне балаларым, Құдайға шүкір, иә. Жақсы тәрбие бердік, қазір бәрі үлкен-үлкен немерелерім, үлкен-үлкен қызмет істейді. Бүгін Аманжоловтар мерейлі отбасы байқауына қатысуда. Жанұя мүшелерінің барлығы өздерін балаларды оқыту ісіне арнапты. Кәсіби династиялы отбасы тарих, дене шынықтыру және қазақ тілі пәндерінің мұғалімдері бар. Сондықтан болар 16 жасар Салтанат үшін ата-анасынан асқан үлгі тұтар адам жоқ. Менде үлгі тұтар адамдар бар. Бұл менің ата-аналарым. Олар мұғалім болып жұмыс істейді, әрқашанда балаларға көмек көрсетеді, бізге де көмек көрсетіп жүреді. Және қалай өзіңді дұрыс тау керек екендігін үйретеді. Олардан көптеген жақсылық қасиеттерді алуға болады. Байқауға қатысушы отбасылардың дені көп балалы жанұялар. Ерлан мен Әлия Мелихановтар 4 қыздың ата-анасы. Үлкендері Гауһар мен Раушан осы мектепте білім алады екен. Қазір отағасы сахна төрінде аяулы жарымен үйлену тойында шырқаған әнін орындауда. Дәл осы туындыдан олардың отбасылық өмірінің тарихы бастау алыпты. Сайысқа мерейлі отбасы деген атаққа лайықты 5 үлгілі жанұя қатысуда. Өздерін жиналған қауымға таныстырған соң кезек интеллектуалды ойынға жетті. Сұрақтар әдеттегідей салт-дәстүр әдет ғұрып төңірегінде емес.
Қазылар алқасы болса, сахна мәдениеті отбасы мүшелерінің өнерімен викторинадағы сауалдарға дұрыс жауап берулерін ескеруде. Сондай-ақ дәстүрді ұстанып, отбасы құндылықтары мен спорт мәдениет сынды салалардағы жетістіктерін де сынға алмақ. Бұл байқау біздің жатақханада тұратын оқушылардың ата-аналарымен ұйымдастырылып отыр. Өйткені облысымыздың жан-жағында орналасқан әрбір орталығынан, райондарынан келетін ата-аналарды көріп, балаларды, ата-аналарды, жалпы мектебімізде осы отбасы тәрбиесіне көп көңіл бөлу мақсатында, сол ата-аналармен танысу мақсатында біздің тәрбиемізге, біздің білім беру саласына ата-аналарды тарту мақсатында биылғы жылы осы сайысты өткізіп отырмыз. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бұл байқау алдағы уақытта дәстүрлі түрде жыл сайын өткізілетін болады. Эльмира Садуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында Айыртау ауданының мәдени күндері өтті. Жергілікті халық назарына ауданды мекен ететін Беларусь, поляк, армян, татар және шешен сынды этномәдени ұйымдарының ұлттық тағамдары, қолөнер бұйымдары, тарихи қолжазбалар мен сурет көрмелері ұсынылды. Көрмеде қонақжай қазақ халқының тағамдары мен қолөнер бұйымдары жайғасқан. Бұл шара үлкен гала-концертпен қорытындыланды. Толығырақ тілшіміз Мөлдір Мақышева жалғастырсын. Мына жерде жерлестерімізді Айыртау ауданының тыныс-тіршілігімен таныстыратын көрме жайғасқан. Туған жердің табиғаты суреттелген картиналар, қолжазбалар мен қолөнер шеберлерінің бұйымдары көздің жауын алады. Қала тұрғындары көрмені тамашалап қана қоймай, құнды тарихи деректерден де мол мағлұмат алды. Мәселе мына қолжазбалардан Ресей патшасы Александр II-нің Шоқан Уәлихановқа табыстаған марапаттарын көруге болады. Бұл құжаттар мінекей кезінде Шоқанның бастаған саяхаты болғаны Семейден басталған. Семейде сол Семейдегі мешіттен басталған, содан кейін анау Қажғарға барып келгенде сол салтанат түрде соны бәрін біз көрсетіп тұрмыз осына. Ауданның атынан келген 10 этномәдени бірлестік өкілдері болса, өздерінің ұлттық тағамдарын дайындап, әдет ғұрыптарымен, ырымдарымен таныстырды. Сапырып-сапырып сарманбайға, құйып-құйып құрманбайға деген өзіміздің ата дәстүрімізден қалған қымыздан ауыз кейіңіз. Бұл қазақ халқының мәдени бұрышы, есесіне қазақтың ұлттық тағамдарын молынан дайындаған. Ерекшесі дастарханда бауырсақтың 14 түрі қойылыпты. Соның ішінде қала тұрғындары санзаға, яғни ширпақ атты дәмге ерекше көңіл аударған. Ол Шығыс Қазақстан өңірінде аса танымал екен. Дәмі тілі ерері асты Семей қаласының тумасы қазіргі уақытта Айыртау ауданының тұрғыны Айсұлу Нұрбақтинова өз қолымен жасапты. Нәзік жанды қазақ тілі қоғамында 20 жылға жуық қызмет атқарып келеді. Біздің қоғамда 18 адам жұмыс істейді. Мынау қазір елімізде рухани жаңғыру болып жатыр ғой. Сондықтан да біз еліміздің рухани жандандырып, тілімізді, өзіміздің ділімізді насихаттап, салт-дәстүрімізді насихаттап, сол көптеген міне соны көптеген мына істерімен ұштастырып жатыр. Бүгінгі күні біз міне осы мерекеге бірнеше 14 түрлі бауырсақтың түрін пісіріп алып келдік. Айыртау ауданының мәдени күндері кеш соңында қойылған гала-концертпен әрлене түсті. Жиылған жұрт айыртаулық әншілердің әнін тыңдап, мың бұралған бишілердің өнерін тамашалады. Концерттен рухани азық алған көрермендер ризалықтарын білдірді. Айыртау ауданы келіп, мынау Қызылжарға өте бір жақсы тамаша концерт қойып жатыр. Айыртау толы тұнып тұрған өзі дарынды адамдар, өнерлі адамдар. Бірінен бір өткен өнерлі. Осы концертке, осы көрмеге әделеп келдім. Бүгінгі өнерпаздардың көрсетіп атқан концерт өте тамаша. Мөлдір Мақышева, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Петропавлда футболдан қала әкімі кубогының иегері белгілі болды. Жарыстың финалдағы ойыны демалыс күндері Қарасай стадионында өтті. Ақтық сында Динамо мен Қызылжар СХ футбол орталығы командалары жолығып мықты анықтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қала әкімінің кубогы үшін ақтық сында бүгін Динамо мен Қызылжар СХ футбол орталығы командалары жолықпақ. Бұл турнир сәуір айында басталған болатын. Шын мықтылар міне кубокқа кім лайықты екендігін анықтамақ. Бұл турнирге 20 команда қатысқан, былтыр 18 болған. Іріктеу сынынан іріктелмей өткен қос құрама бүгін ақтық сынға жетті. Жарыс сәуір айында басталған болатын. Барлық ойындар жастар стадионында өтті. Бүгін жеңіске жеткен команда диплом, кубок және медальдармен марапатталады. Финалдық ойын тартысты басталды. Жасыл жиде киген Динамо ойыншылары әдегенін ақша бұлға көшті. Ұтымды сәттер ұйымдастырып, жақсы соққылар да бағыттады. Алайда тепкен теңбілді оптары қақпаға дармады. Ал қарсылас команда Қызылжар СХ футбол орталығы бұрынғы кәсіби футболшылардан жасақталған. Арыны азулы екендігі айтпаса да түсінікті. Көп күттірмей бұл ұжым ойыншылары гол соғып есеп ашты.
Динамода оңайша алатын жаңғақ емес. Алғашқы кезеңнің соңына таман пенальтиден Тараз басын теңестірді. Матчтың екінші таймында қызыққа толы болды. Жасыл алаңда қар кешкен футболшылар жан алысып жан берісті. Кездесу тағдыры ойыннан кейін пенальти сериясында шешілеме деп үміттенген жанкүйерлер үшін қуанышты сәт туды. 90-шы минутта Қызыл Жарысқа футбол орталығы екінші гол соғып жеңіс тойын тойлады. Игра была очень тяжелая, учитывая. Ойын өте ауыр болды. Жасыл алаңға қар түсіп қиындық туғызды. Қарсыласымыз мықты. Соңғы кезде қалада өтіп жатқан барлық жарыстарда жеңімпаз атанып жүрген. Бүгін біздің жолымыз болды. Осылайша Динамо командасын 2-1 есебімен тізе бүктірген Қызыл Жарысқа футбол орталығы қала әкімі кубогының иегері атанды. Риашони Жылысбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Саяхат Строй Маркеті. Біздің мекенжайымыз Кәрім Сүтішев көшесі 18, Мағжан Жұмабаев көшесінің қиылысы. Универсал көшесі 1А Гормолзавод ауданы. Бескөлгенді Первомай көшесі 48А Петропавл Астана трассасының бойындағы ауыл шаруашылығы техникасының базасы. Ал сіз уақытқа қарадыңыз ба? Уақыт кешкі жеті. Саяхаттағы Строй Маркетке барыңыз. Ол сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Және жеткізу де тегін. Саяхат құрылыс маркеті. Кешкі 8-ге дейін жұмыс істейміз. Жеткізу тегін. Сіздерге электрқұралдары, аспашамдар, жарықшамдар, сантехника, бояулар, нығайтқыштар, қол және электрсаймандары, құрғақ қоспалар, гипс қатырма табағы, ДВП, ДСБ, ОСБ, шире, жылытқыштар және тағы басқаларын ұсынамыз. Сүтішев және Жұмабаев көшелерінің қиылысы. Телефон 46 43 98.